1-ші қаңтардан бастап мобильді аударымдарға мониторинг жүргізе бастайды. Кірістер департаменті азаматтардың жеке шоттарына мобильді аударымдар арқылы табыс түсетін кәсіпкерлерді анықтайды. Яғни 3 ай қатарынан шотқа әртүрлі 100 адамның қаражат түсіп отырса, салық органы оны кәсіпкер деп таниды. Жаңашылдықтың уақыты жақындаған сайын кейбір саудагерлер мобильді аударымдарды қабылдауды тоқтатып, тек қолма-қол ақшалуға көшкен. Бұл қаншалықты заңды? Тұтынушының өз қалауымен төлем жасау мүмкіндігі шектелген жағдайда не істеу керек? Керек-дерек жобасында әріптесім Аида Боранбай сұрақтарға жауап іздеп көрген еді. Салық кодексінің 165-166 бабына сәйкес қызмет не тауар сататын кәсіпкер тұтынушыға төлем жасаудың бірнеше түрін ұсынуға міндетті. Қолма-қол ақшадан бөлек пост терминал, яғни картамен төлеуге немесе мобильді аударымдар жасауға мүмкіндік беруі тиіс. Алайда мобильді аударымдар тексеріледі дегелі кейбір кәсіпкерлерден маза қашқан. 1-ші қаңтар жақындаған сайын халық өмірін біршама жеңілдеткен мобильді аударымдарды қабылдауды тоқтатып, елден тек қолма-қол ақша сұрайтын кәсіпкерлер көбейген. Сіздерді перевод қабылдайсыздар ма қазір? Перевод қабылдамаймыз. Біз наличке қазір деп отырмыз. Арасында перевод болады. Ол переводтан не пайда? Бізге наличка бергеніне қуанамыз. Біз қолма-қол ақша қабылдап жатырмыз қазір. QR-ға ұрсам, QR-дан бір ұстайды налог. Мен үкіметке ИП өткізген кезде отчет тағы ұстайды налог 3%. Сонда маған не қалады? Алайда бұл әрекет заңсыз дейді кірістер департаментіндегілер. Егер тұтынушы қызмет не тауар ұсынушы тараптан төлемге қатысты шектеуіне қысымға тап болса, арыздануы қажет. Егер де сіз тұтынушы ретінде сауда жасап жатсаңыз, мысалы бір қызметтік түрін алып жатсыз, тауар сатып алып жатсыз, сіз төлем картасын жасап жатқанда, аударым жасап жатқанда сізге ондай мүмкіндік бермесе, сонда аударымдар жасауға, сіздер оны видео фиксация жасап, бізге Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаментіне немесе жергілікті мемлекеттік кірістер басқармаларына арыз жазып шағымдансаңыз болады. Оны міндетті түрде қарастырады және де жауап беріліп, әкімшілік жаза қолданады. Арыз қабылданғаннан кейін тексеру жұмыстары басталады. Соған сәйкес заңбұзушылық нақты анықталса, бірінші ескерту жасалады екен, ал бір жылда бұл әрекет тағы қайталанса, әкімшілік жаза қарастырылған. Егер бұндай заңбұзушылықтар жасаған жағдайда жеке кәсіпкерлерге, немесе заңды тұлғаларға әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 195-ші және 284-ші бабына сәйкес шара көріледі. Ол біріншіден ескерту, егер бір жылдың ішінде қайталайтын болса, 15-ден 50 айлық есеп көрсеткіште айыппұл төлейміз. Ал осы мобильді аударымдарды тексеру жобасын енгізген қаржы министрлігі қазақстандықтар қолма-қол ақшаға қайтып орала қоймайды деген пікірде. Мобильді аударымдар жасау, картамен төлеу әлдеқайда ыңғайлы. Сондықтан кәсіпкерлер көлеңкелі бизнеске кетпейді деп санайды. Бірақ кірістер департаментінің мамандары бұл жоба бизнестің тамырына балта шабу емес, тек әрбір кәсіпкер ашық түрде түсімнен салық төлеуі тиіс екенін естен шығармаса болғаны дейді.